Здравствуйте, Вера. Уважаемые коллеги, мы продолжаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Хурмит Арптестер, Вортал Коммуникация Ларха Змейтинга, Аппарат Аланат, Килигур Сетлем Даргара и Жалха Сонми Бунгабас Пассус Брифинг Мс, Хантар Ухигаса, Тергею Хубарса, Турал Булмах, Спикелер бас прокуратураның бірінші қызмет бастығының орынбасары елдос қилымжанов және қазақстан республикасы ішкі істер министрлігі тергеу департаментінің бастығы санжар әділов елдос тоқтасынұлы алғаш сөз сүгін өзіңізде рахмет құрметті азаматтар бас прокуратура қаңтар оқиғалары бойынша қылмыстық істерді тергеу барысы туралы жұртшылыққа хабардар етуді жалғастыруда Бұған дейін хабарланғандай тергеудің аяқталуына қарай қылмыстық істер сотқа жолдануда. Қазіргі уақытта сотқа 288 қылмыстық жолданды. Оның 208-і Алматы қаласында, Алматы облысы 49, Жамбыл 10, Шымкент қаласында 9, Қызлорда 5, Түркістан 4, Ақмола 2, және Атырау облысында 1 олар бойынша 275 адам сотталды оның ішінде 22 адам бас бостандығынан айыруға қалғандарына бас бостандығын шектеу қоғамдық жұмыстар және айпул түрінде жаза қолданылды қызылорда облысында аса ауыр қылмыс жасаған қантар оқиғаларының бір қатысушысына қатысты тергеуді аяқтадық бесінші қантарда Қызлорда қаласындағы жапай тәртіпсіздер кезінде ол және оның сибайластары ұлттық ұланың камаз қады қатдыгездікпен ұрып соққан содан кейін күдікті әскери техниканы айдап кетіп қозғалтқыш педаліні кірпіш қойып машинаны әскерлердің қоршауына бағыт, бағыттап қылмыскердің өзі камаз кабинасынан секіріп кеткен автомашина үлкен жылдамдықпен әскерлерді басып нәтижесінде солдат қайсаров қаза тапты күдіктінің әрекеті терроризм актісін жасау бойынша сараланды қайсаров отбасындағы жалғыз бала болған осы жылы ол 20 жасқа толар еді бұл қылмыстардың ұйымдасушылары мен қатысушыларына тоқталғым келеді жалпы ел бойынша Қантар оқиғалар кезеңде жаппай тәртіпістерді ұйымдастыру және оған қатысу бойынша 721 адам күдікті деп танылды. Оның ішінде 281 адам қамауды. Алматы қаласы 82, Шығыс Қазақстан 35, Жамбыл облысы 44, Шымкент қаласы 43, Қызлорда 36, Атырау 14, алматы облысы 5 және ақтөбе облысында 4. шығыс қазақстан облысының прокуратурасымен қиратулар мүліктерді жою және семей қаласы әкімдігін басып алудың қатысушысы анықталды 5-ші қантарда аталған қылмыскер семей қаласы әкімдігінің ғимаратының алында адамдар тобымен газель маркалы полиция автокөлігін аударып тастаған өзінің әрекетімен ол басқа адамдарды баурап алып әкімдікті басып алуға шақырған осы өңірде бұрын сотты болған экстремистік үйімнің мүшесі қантар оқыларың басқа қатысушысы анықталды ол дауыс күшейткіш көмегімен семей тұрғандарын оларға қосылуға шақырған және қалақ әкімдігін басып алуды ұйымдастырулардың бірі болған оның әрекеттері видеода жазылған және қиратулар мен тәртіпсіздіктердің басқа да қатысушыларының жауаптарымен расталады ақтөбе қаласында облыс әкімдігіне ә, шабуылдаушылардың бірі ұсталды қайғылы оқиғалардың сол күндері бұл қылмыскер WhatsApp мессенджерін пайдаланып үш жүзден астам адамды жинады содан кейін аталған адамдар ақтөбе облысы әкімдігінің ғимаратын басып алуға белсенді түрде қатысты шабуылға тойтарыс беру кезінде құқық қорғау органдарының отыз қызметкері ауыр дене жарақаттарын алды күдікті және оның сыбайластары сот санкциясымен қамауда отыр ендігі кезекте қиратулар мүліктерді зақымдау және өзге де қылмыстық әрекеттердің қатысушыларын анықтау жұмыстары туралы хабарлап кетсем қылмыстық істі тергеу барысында шымкент қаласының прокуратурасымен екі қылмыскер анықталды олар алтыншы қантарда газель автокөлігімен қала ішінде жүріп шымкент қаласы полиция департаментінің жедел басқару орталығының бейне бақылау камераларын жойды камералардың зақымда полицияның қоғамдық тәртіпті сақтау жөніндегі жұмысын қиындатты мемлекеттік объектілерге шабуыл жасаған қылмыскерлерге назардан тыс қалуға мүмкіндік берді қазіргі уақытта бейне жазбалар қалпына келтіріліп қатысы бар адамдар анықталуда камералар қалпына келгенне дейін газель жүргізуші өзінің жаппай тәртіпсіздікке қатысуын жоққа шығарды алайда бейне жазбалардың о, оның көліктің төбесіне мініп жоғарда орнатылған камераларды жойғаны анықталды алматы қаласында алтыншы төбе теле мұранасының гемаратын басып алуға оқталған бұл оқиғалардың басқа қатысушысы анықталды стратегиялық нысанда басып алудың негізі мақсаты жалған ақпарат тарату арқылы азаматтардың көшеге шығун үгіттеу үшін теледидар радио арналардың жұмысын бақылау болған құқықтық тәртіп ә, күштері стратегиялық нысанды басып алуға жол бермеді күдікті адам соттың санкциясымен қамауда осы қалада анна қару жарақ дүкенінің тонаушылардың үш қатысушысы ұсталды олар 5-ші қантарда лексус маркалы автокөлігімен көлігімен алматы қаласы республика алаңының алында ұрланған қаруларды таратқан бас прокуратура фейк деп аталатын жалған ақпаратты таратқан үшін қылмыстық жауаптылық туралы бірнеше рет ескертті ақмола облысында осындай істердің бірі бойынша үш жыл алты ай бас бостығынан шектеу түрінде жаза тағайындаумен үкім шығарылды құрметті азаматтар бізбен тергеу әрекеттерін жүргізу барысында азаматтардың құқықтарын сақталу және заңдылық қамтамасыз етілуде қаңтар оқиғаларының жаңа мәліметтері мен мән жайлары анықталғанна қарай олар уақытылы жұртшылықтың назарына жеткізілетін болады ресми дереккөздерге ғана сенуді сұраймыз және жалған мәліметтерді таратпауға шақырамыз назарларыңызға рахмет уважаемые граждане Генеральная прокуратура продолжает информировать общественность о ходе расследования уголовных дел по январским событиям. Как ранее сообщалось, по мере завершения следствия уголовные дела направляются в суд. В настоящее время суд направлено 288 уголовных дел. Из них в Алматы 208, Алматинской 49, Жамбылской областях 10, в Шимкенте 9, Казлардинской 5, Туркестанской 4, Акмолинской 2 и Атаравской областях 1. В Кузлардинской области завершили расследование в отношении одного из участников январских событий, который совершил особо тяжкое преступление. 5 января во время массовых беспорядков в городе Кузларда он и его сообщники жестоко избили водителя КАМАЗа Национальной Гвардии. Затем подозреваемый угнал военную технику, подложив на педаль газа кирпич, направил машину в сторону оцепления военнослужащих. При этом сам преступник спрыгнул с кабины Камаза. Автомашина на большой скорости совершила наезд на военных. В результате погиб солдат срочной службы Хайсаров. Действия подозреваемого квалифицировали как совершение акта терроризма. Хайсаров был единственным ребенком в семье. В этом году ему бы исполнилось 20 лет. Хотел бы остановиться на организаторах и участниках этих преступлений. В целом по стране подозреваемой в организации и участии в массовых беспорядках в период январских событий признано 721 лицо, из которых под арестом находится 281. В Алматы 82, в Восточно-Казахстанской 35, в Жамбылской области 44, в городе Шимкен 43, в Казлардинской 36, в Атараусской 14, в Алматинской 5 и в Актюбинской 4. Прокуратурой Восточно-Казахстанской области установлен участник погромов, уничтожения имущества и захвата Акимата города Семей. 5 января данный преступник на площади перед Акиматом города Семей в группе лиц перевернул полицейскую автомашину марки «Газель». Своим примером он завлекал людей и призывал к захвату Акимата. В этом же регионе Установлен другой участник январских событий, ранее судимый член экстремистской организации, который с помощью громкоговорителя призывал жителей семьи присоединиться к ним и был одним из организаторов захвата Акимата города. Его действия зафиксированы на видео и подтверждаются показаниями других участников погромов и беспорядков. В городе Ахтубе задержан один из нападавших на Акимат области. В дни трагических событий указанный преступник, используя мессенджер WhatsApp, соврал более 300 человек, которые затем приняли активное участие в захвате здания Акимата Актюбинской области. При отражении нападения тяжелые телесные повреждения получили 31 сотрудник органов правопорядка. Подозреваемые и его сообщники санкции суда содержатся под стражей. Теперь хотел бы сообщить о работе по установлению участников погромов, уничтожению имущества и других противоправных действий. В ходе расследования уголовного дела прокуратуры города Шимкент установлены и задержаны два преступника, которые 6 января на автомобиле Газель передвигались по городу и уничтожали камеры видеонаблюдения Центра оперативного управления департамента полиции города Шимкент. Повреждение камер затруднило работу полиции по охране общественного порядка. Дало возможность преступникам, нападавшим на государственные объекты, оставаться незамеченными. В настоящее время с помощью современных цифровых технологий видеозаписи восстановлены. До восстановления камер водитель «Газели» отрицал свою причастность. Однако из видеозаписи установлено, что он сам забирался на крышу автомобиля и уничтожал камеры, находившиеся выше человеческого роста. В городе Алматы изобличен другой участник этих событий, который 6 января пытался совершить захват здания телевышки Коктюбе. Основная цель завладения стратегическим объектом – это контроль работы телевидения и радиоканалов. Для последующей агитации, выхода граждан на улицы путем распространения ложной информации. Захват стратегического объекта предотвращен силами правопорядка. Подозреваемое лицо санкций суда содержится под стражей. В этом же городе задержаны три соучастника ограбления оружейного магазина «Анна», которые 5 января на своем автомобиле марки Lexus раздавали похищенное оружие перед площадью республики город Алматы. Генеральная прокуратура неоднократно упоминалась об уголовной ответственности за распространение ложной информации, так называемых фейков. В Акмолинской области по одному из таких дел состоялся приговор с назначением наказания в виде трех лет и шести месяцев ограничения свободы. Уважаемые граждане, нами обеспечивается законность и соблюдение прав граждан при осуществлении следственных действий. По мере установления деталей и новых обстоятельств событий, они будут своевременно доведены до сведения общественности. просим доверять только официальным источникам и призываем не распространять недостоверные сведения благодарю за внимание көп рахмет санжар әскенұлы сөз кезегі өзіңізде құрметті азаматтар ішкі істер министрлігі қаңтар бойынша қозғалған қылмыстық істерді өз құзыреті шеңберінде тергеуде бүгінгі таңда ішкі істер органдары тергеушілерінің өндірісінде бұрын қабылданған шешімдер қоспағанда мың бір жүз қылмыстық іс олардың негізгі бөлігін ұрлықтар құрайды 157 қарудың зансыз айналымы 146 қасақана бөтеннің мүлкін бүлдіру 23 және тағы басқалар осы істер бойынша 150 адам ауыр қылмыс жасады деген күдікпен күзетпен ұсталуда осы күдікті адамдардың кінасы негізінен қылмыстар жасалған орындардың алынған бейне жазбалармен, көзбен көргендер мен куәлердің көрсетпелерімен дәлелденеді жақын арада қылмыстық процестің үш буынды моделіне шеңберінде және прокурорлармен келісу бойынша осы қылмыстық істер бойынша түбегелі процесс шешімдерді қабылдау жоспарлануда сонымен бірге жедел және сапалы тергеудің нәтижесінде біздің тергеушілер төрт жүз айыпталушыға қатысты 288 қылмыстығысты айптау акцимен айыптау актісімен аяқтап сотқа жолдады бұл ретте зардап жәбірленушілердің арқайсы өз заттарын қайтарып алып немесе ол үшін өтемақы алып қайғылы оқиғалардан кейін өзіне барынша жылдам келетіндей етіп келтілген зардаптың орнын толтыру полиция үшін негізгі басымдық болып табылады сотқа жолданған істер бойынша жәбірленушілерге сомасы шамамен 100 миллион теңгеге зардап орны толтырғанын атап өткім келеді бұл полиция қызметкерлерінің ұрланған мүлікті анықтау және алып қою сондай ақ айыпталушылардың сотқа дейінгі тергеп тексеру оның ішінде сот тергеу кезеңінде зардаптың орнын толтырған нәтижесінде қамтамасыз етілді сипаттайтын деректердің және жасаған қылмысқа қатыстылғын ескере отырып өткен аптада ішінде он екі күдікті күзетпен ұстаудан босатылды оларға қарсы қоғамнан оқшаулаумен байланысты емес бұлтартпау шаралары таңдалды бүгінгі таңда ішкі істер органдарының істері бойынша барлығы үш жүз күдікті осы негіздер бойынша күзетпен ұстаудан босатылды олардың көпшілігі бұл тартпау шарасы үй қамаққа ауыстырылды осындай адамдардың саны 96, кепіл 78 адамға қатысты қолданылды 67 адам ешқайда кетпеу және дұрыс мінез қолық туралы қолхат берді және 11 адамға жеке кепілгерлік қолданылды одан басқа соттардың үкімдері бойынша 81 сотталышы сотталушы күзетпен ұстаудан босатылды жағымды мінездемелермен қатар зардаптың орнын толтырудың да тергеу мен сот барысында ескерілетін негіздердің бірі екенін атап өту қажет мәселен алматы қаласының тұрғыны жапай тәртіпсіздік барысында магнум супер... супермаркетінен азық түлікті ұрлаған күдікті ұсталды және соттың санкциясымен күзетпен ұстауға алынды тергеу барысында күдікті толғы мен материалдық залалдың орнын толтырды соттың үкімен ол кінәлі деп танылды бірақ жәбірленуші тараптан талаптардың болмауы ескеріліп ол босатылды дегенмен оған екі жылға бас бостандығын шектеу түрінде жаза қолданылды басқа мысал алматы облысының үш тұрғыны жапай тәртіпсіздік барысында технодом сауда үйінен сомасы 950 жүз теңгеден артық тұрмыстық техниканы жымқырған сот күдіктілерге күзетпен ұстау түрінде тартпау шарасын санкцияланды күдіктілердің біреуінде екі жас баланың ал екіншісінде анасының асырауында бар екенің, сондай ақ олардың келтірілген залалдың орнын толығымен өтегені ескеріліп сотқа дейінгі тергеп тексеру кезеңінде бұл тартпау шарасы үй қамаққа ауыстырылды сондай ақ сот олардың мінездемелерін қылмыс жасауына өкінетінін және залалды өтегенін ескеріп оларды үш жылға бас бас бостандығын шектеуге соттады ішкі істер органдары тергейтін қылмыстық істер бойынша күзетпен ұсталатын барлық күдіктілердің соттың санкциясымен және жеткілікті дәлел дәлелдемелердің негізінде қамауға алынғанын атап өтемін қамауға алынған барлық күдікті адамдардвокат адвокаттармен қамтамасыз етілді және күзетпен ұстауға алудың залалдың орнын толтыруға мәжбүрлеу мақсаты жоқ соттар қаралған қылмыстық істер бойынша айыпталатын адамдардың көпшілігін бас бостандығын айыруды көздемейтін жазаларға соттады ал бұл 275 адамның ішінен 244. тағы алты адамға қатысты қылмыстық істер тараптардың татуласуына байланысты тоқтатылды мысалы алматы облысының тұрғындары жаппай тәртіпсіздік барысында талдықорған қаласы полиция басқармасының басқармасының заттар қоймасына кіріп сомасы 195 мыннан артық теңге мүлікті жымқырған талдықорған қалалық сотның үкімімен сотталушылардың жеке басы келтірілген залалдың орнын толтырғаны ескеріліп олар үш жыл 6 айға бас бостандығын шектеуге сотталды тағы бір мысал алматы облысының үш тұрғыны жапай тәртіпсіздік барысында алматы қаласындағы сити молл сауда үйінен жалпы сомасы 470 мың кейім кешек пен спорттық велосипедті ұрлаған алмалы аудан соты олардың жеке басы мен келтірілген залалдың орны толтырылғанын ескере отырып оларды екі жылға бас бостандығын шектеуге сотталды ішкі істер органдары ұрланған сондай ақ заңсыз сақтаудағы және тіркелмеген қаруды табу мен алып қою бойынша жұмысты жалғастыруда қарудың 1499 бірлігімен. 35 бес артық оқ дәрі алып қойылды мәселен жамбыл облысы полиция департаментінің қызметкерлері жедел зестіру шаралары барысында оқ дәрісі бар екені калашников автоматтың сатпақшы болған кезде жергілікті тұрғынды анықтады күдікті ұсталды және соттың санкциясынан көзетпен ұстауға алынды сонымен бірге түсіндіру жұмысының нәтижесінде азаматтар қарудың 145 бірлігін өз еркімен тапсырды өткен апта ішінде ә, алматы облысында азаматтар үш тегіз оңғылы мұлтықты берген азаматтардың тәртіпсіздіктер барысында ұрланған мүлкін табу мен алып қою бойынша жәдел іс белсенді жалғастырылды. қабылданған шаралардың арқасында полиция қызметкерлері сомасы 340 миллион теңгеден артық мүлкі табылып алып қойылды мысалы ағымдағы жылғы бесінші қаңтарда алматы облысының төрт тұрғыны алматы қаласында әлімжанов көшесіндегі кесл акционерлік қоғамның филиалынан жалпы сомасы 3 миллион теңгеге жиырма жеті ұялы телефонды ұрлаған күдіктілер ұсталды және соттың санкциясынан оларға кепіл түрінде бұлтартпау шарасы қолданылды медеу ауданы сотын үкімімен олар кінәлі деп танылды және жағымды мінездемелері залалдың орнын толтырғаны ескеріліп үш жылға бас бостандығын шектеуге сотталды құрметті азаматтар қазіргі уақытта ішкі істер органдары заңдылықты және құқық тәртібін қалпына келтіру құқық бұзушыларды анықтау және азаматтарға келтірілген залалдың орнын толтыру мақсатында ауқымды жұмысты атқаруда сотқа дейінгі тергеп тексеру кезінде заңдылықтың сақталуына ерекше назар аударылды. оның нәтижесі тергеушілеріміздің өндірісіндегі істер бойынша тергеудің жол берілмейтін әдістеріне шағымдардың болмауы болып табылады назарларыңызға рахмет уважаемые граждане министерством внутренних дел в пределах своей компетенции продолжается расследование уголовных дел по январским событиям на сегодня в производстве следствия органов внутренних дел без учета ранее принятых процессуальных решений находится в производстве 1150 уголовных дел. Основную массу из них составляют дела о кражах 157, незаконном обороте оружия 146, умышленных повреждений чужого имущества 23. По данным делам под стражей остаются 150 лиц, которые подозреваются в совершении тяжких преступлений. Вина этих подозреваемых доказывается видеозаписями с мест совершения преступлений, показаниями свидетелей и очевидцев, а также изъятыми вещественными доказательствами. В ближайшее время по данным уголовным делам в рамках трехзвенной модели уголовного процесса и по согласованию с прокурорами планируется принять окончательные процессуальные решения. Между тем, в результате оперативного и качественного расследования нашими следователями с обвинительным Актом завершено и направлено в суд 288 уголовных дел в отношении 473 обвиняемых. При этом основным приоритетом для полиции является возмещение ущерба потерпевшим гражданам, чтобы каждый из них вернул свое нажитое имущество или компенсацию за него как можно скорее забыл ужасы и последствия трагических событий. Хотелось бы отметить, что по делам, направленным в суд, потерпевшим уже возмещен причиненный материальный ущерб порядка 100 миллионов тенге. Это обеспечено за счет обнаружения и изъятия сотрудниками полиции похищенного имущества, а также возмещения ущерба обвиняемыми на стадии как досудебного расследования, так и судебного следствия, с учетом личности, характеризующих данные и отношения к содеянному преступлению. Только за прошедшую неделю из под стражи освобождены 12 подозреваемых, в отношении которых избраны меры пресечения, не связанные с изоляцией от общества. Всего же по делам органов внутренних дел, по этим же основаниям, на сегодня из под стражи освобождено 333 подозреваемых лица. Большинство из них отпущены под домашний арест. Это 96 лиц. Залог 78. Подписку о невыезде 67 и личное поручительство 11. Кроме того, по приговорам суда из-под стражи освобождены 81 подсудимое лицо. Следует отметить, что наряду с положительными характеристиками, одним из оснований освобождения из-под стражи может быть и возмещение ущерба, которое также учитывается как в ходе следствия, так и в суде. Так местный житель города Алматы в ходе массовых беспорядков совершил кражу продуктов из супермаркета «Магнум». Подозреваемый был задержан и взят под стражу санкции суда. В ходе следствия он полностью возместил причиненный материальный ущерб. Приговором суда признан виновным, но, учитывая отсутствие претензий потерпевшей стороны, осужден освобожден, и ему назначено наказание в виде двух лет ограничения свободы. Другой пример: трое уроженцев Алматинской области в ходе массовых беспорядков с торгового дома-технодом в городе Талдукурган похитили бытовую технику на сумму 950 тысяч тенге подозреваемым судом санкционирована также мера пресечения в виде содержания под стражей. С учетом наличия у одного из подозреваемых на двух малолетних детей, а у второго подозреваемого матери, также полностью возмещение ущерба мера пресечения на стадии досудебного расследования изменена им на домашний арест. Суд также с учетом личностных характеристик, полного раскаяния в содеянном и возмещения причиненного ущерба приговорил их к трем годам ограничения свободы. Хочу отметить, что все содержащиеся под стражей подозреваемые по делам органов внутренних дел арестованы санкцией суда и на основании совокупности достаточных доказательств. Все арестованные подозреваемые, обеспеченные квалифицированными адвокатами и заключения под стражу, не преследуют цели принуждения к возмещению ущерба. Судами по рассмотренным уголовным делам также большинство обвиняемых осуждены к меру наказания, не предусматривающих лишения свободы, а это 244 лица из 275. В отношении еще шести лиц уголовные дела прекращены судом за примирением сторон. К примеру, Жители Алматинской области в период массовых беспорядков незаконно проникли в вещевой склад управления полиции города Талдукурган, откуда похитили имущество спецодежды на сумму 195 тысяч тенге. Приговором Талдукурганского городского суда с учетом личности и возмещения причиненного ущерба они осуждены к 3,5 годам ограничения свободы. Другой пример. Трое жителей Алматинской области в ходе массовых беспорядков с торгового центра... Сити-центр города Алматы похитили носимые вещи и спортивный велосипед на общую сумму 470 тысяч тенге. Приговором Алмалинского районного суда с учетом личности и возмещения причиненного ущерба осуждены к двум годам ограничения свободы. Орган внутренних дел продолжается работа по обнаружению и изъятию похищенного, а также незаконно хранящегося и незарегистрированного оружия. На сегодня принятыми мерами обнаружено и изъято 1499 единиц оружия и более 35 600 боеприпасов. Та в ходе оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками департамента полиции Жамбулской области установлен местный житель, который задержан при реализации двух автоматов Калашникова с боеприпасами. Подозреваемый задержан и санкции суда взят по стражу. Вместе с тем, в результате разъяснительной работы гражданам добровольно сдано 145 единиц оружия. Только за прошедшую неделю в Алматинской области гражданами сданы три гладкоствольных ружья. Активно продолжаются оперативные мероприятия по обнаружению и изъятие имущества граждан, похищенного во время беспорядков. В результате принятых мер сотрудниками полиции обнаружено и изъято похищенное имущество наших граждан, оценивая на сумму свыше 340 миллионов тенге. К примеру, четверо уроженцев Алматинской области 5 января текущего года с филиала ОКСЛ по улице Алимжана в городе Алматы совершили кражу 27 мобильных телефонов на сумму 3 миллиона 500 тысяч тенге подозреваемые во и санкции суда в отношении их избрана мера пресечения в виде залога. Приговором суда Медеевского района они признаны виновными и с учетом положительной характеристики возмещения причиненного ущерба осуждены к трем годам ограничения свободы. Уважаемые граждане, в настоящее время орган внутренних дел в целях восстановления законности и правопорядка, установления правонарушителей и возмещения ущерба гражданам проделана немалая работа, которая будет продолжена. Особое внимание обращается на соблюдение законности в предосудебном расследовании, результатом которого является отсутствие жалоб на недозволенные методы следствия по делам наших следователей. Благодарю за внимание. Милана, почему так без передачи слова? Просто тупо спасибо.